Және одан кейін жалпы негізгі өзінің орны жүрек болған амалдар бар. Негізгі орны жүрек болған амалдар бар. Ол амалдардың нәтижесі немесе жемісі сыртқы іс-әрекетіңізде көрінбесе де, сізге Алла Тағала күнә жаза береді. Мысалы, сіздің жүрегіңізде рия бар. Алла Тағала сол үшін сізге күнә жазады. Сіздің жүрегіңізде көре алмаушылық бар. Сіз мұсылмандар көре алмайсыз. Ол жүректің дерті, жүректің күнәсі. Алла Тағала сізге күнә жазады. Ал енді, мысалы, біреуді ғайбаттау, жамандау, ол сол көре алмаудан шығатын жеміс, яғни соның жемісі. Ол көре алмаушылықтың өзі емес. Мысалы, сіз біреуді көре алмайсыз, жүрегіңізде сол себепті оны жамандайсыз. Оның жақсысын да ешқандай көрмейсіз. Бұл жүректегі дерттің сыртқы көрінісі, сыртқы жемісі болып табылады. Сыртқы жемісі көрінсе де көрінбесе де, жалпы орны жүрек болған күнәлер бар. Біз өткен дәрісімізде Алла Тағаланың аятын келтірдік. Уазару захирал исми ва батина. Ішкі және сыртқы күнәларды тастаңдар деп Алла Тағала айтты. Ішкі күнәлер бар. Оның жүрегі, орны сол жүрек. Ол сыртқа шықса да шықпаса да, сіз Алла Тағаланың алдында күнәһарсыз. Яғни сіздің жүрегіңізде бағанағы мен-мендік тұр, жүрегіңізде рия тұр, жүрегіңізде көре алмаушылық тұр, жүрегіңізде бағанағы тағы да басқа да сондай бір сипаттар тұр, тәкаппарлық тұр, адамдарды менсінбейсіз, өзіңізді бәрінен артық көресіз. Сіз ішкі жан дүниеңізде солай болып, сыртқы дүниеде субханалла, енді сіздер осындайсыздар ғой деп айтуыңыз мүмкін, бірақ ол сөзіңіз өтірік сөз болып шығады. Ол сөзіңіз өтірік сөз. Неге? Өйткені жүрегіңде басқаша ойлап тұрсың. Осы да қоймады ғой, кім еді осынша деген секілді. Бірақ жұрттың көзінше мана бір кішіпейіл болып көрініп, өтірік сондай бір тақуа адамның рөлін ойнайсыз. Алла Тағала бұл жерде сіздің негізгі жүрегіңізге қарайды. Жүрегіңізде сізде тәкаппарлық бар, жүрегіңізде мен-мендік бар, жүрегіңізде көре алмаушылық бар, жүрегіңізде бағанағы тағы да басқа да рия бар, ширк бар, екіжүзділік бар. Ол үшін Алла Тағаланың алдында сіз күнәһарсыз. Ал енді ғайбат айту, өсек жайу, тағы да басқа да өсек тасу, бұның барлығы сыртқы амалдар болып табылады. Ол үшін адам бөлек сұралады. Яғни жалпы жүректің үкімінің мәселесі осындай.